2021 жылдың соңынан бастап Аманат партиясының қолдауымен ауыл аманаты бағдарламасы пилоттық режимде Ақтөбе және Жамбыл облысында бастау алып өз тиімділігімен нәтижесін көрсеткендіктен ауыл аманаты бағдарламасы 2023 жылдан бастап республиканың барлық облыстарында бастама тапты. Бағдарламаның негізгі мақсаты жергілікті тауар өндірушілерді жан-жақты қолдау, ауыл тұрғындарын бизнеске тарту және жеке қосалқы шаруашылықтарды дамыту есебінен кірістерін арттыру болып табылады. Республика бойынша үкімет Аманат партиясымен бірлесіп, ауыл халқының әл-ауқатын жақсартуға және проблемаларын жедел шешуге мүмкіндік беретін ауыл аманаты жобасына бастама берді. Жобаны іске асыру шеңберінде қаражат беру тетігі барынша жеңілдетілген болатын. Жобаға қатысушылар 2,5% жеңілдікті қарыздарын ауыл үйінің өздерінің үйлерін кепілдікке қоюымен ала алады. Бұл ретте кредит беру мерзімі жалпы 7 жылға дейін құрайды, оның ішінде мал шаруашылығына 7 жыл, басқа бағыттар бойынша, мысалы үшін өсімдік, құс шаруашылығы оған 5 жылға дейін мерзімді құрайды. Және де кредит алушыларға бірінші 24 ай кредиттік каникул алу құқығы бар. Бұл дегеніміз жаңағы кредит алатын ауыл тұрғындарына өте жеңіл жағдайлар. Жобаны іске асыру ауылдарда жаңа жұмыс орындарын құруға, мал мен құс басын көбейтуге, шағын бизнес құруға және азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Абай облысында бағдарлама ағымдағы жылдың шілде айында басталды. Бағдарламаны іске асыруға барлығы 6 аудан – Абай, Көкпекті, Жарма, Аягөз, Ақсуат, Үржар қатысады. Барлық ауданнан 96 ауылдық округ. Бағдарлама барысында Абай облысына 2 миллиардтан астам теңге бөлінді. Қазіргі уақытта әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияның кредиттік комитеті жалпы сомасы 1,192 миллиард теңгеге шамамен 342 өтінімді мақұлдады. Бұл 95% құрайды, оның ішінде түпкілікті қарыз алушыларға жалпы сомасы 1 миллиардтан астам теңгеге 173 микрокредит берілді. Бұл 51% құрайды. Берілген микрокредиттердің негізгі саны мал шаруашылығына бағытталған. Оның ішінде жылқы өсіру 38,5%, ірі қара мал 45,3%, ұсақ мал 4,7% және жем сатып алу 11,5% болып табылады. Және сонымен қатар осы кредиттердің ішінде ара шаруашылық жобалары және бір наубайхана ашу жобалары бар. Жаңағы арнайы тоқтала кететін болсақ, ірі қара малы бүгінгі күнде 2392 бас мал сатылым алынды, ұсақ мал 1737 бас сатып алынды, және жылқы 1781 бас сатылып алынды. Бұл бағдарлама жалпы 7 жыл мерзімге есептелген, яғни жыл сайын республикалық бюджеттен жаңа қарыздар беруге қосымша ақшалай қаражат облыстарға бөлініп тұрады. Келесі жылы облыс аумағында биыл кірмеген бізде 2 аудан бар, Бесқарағай және Бородулиха аудандары, осы аудандарды кіргізу жоспарлануда. Жоғарыда Әсет Сүлейменов айта кеткендей, биылғы жылғы барлық кредиттің 99% мал шаруашылығына бөлінген. Келер жылдан бастап алдын ала ақпарат бойынша министрлік қызметкерлері мал шаруашылығына бөлінген кредитке шектеулер қоюда. Себебі аталған бағдарламамен тек мал шаруашылығы ғана емес, өсімдік, жылыжай, құс шаруашылығын қолдау, дамытуды көздеуде екендігін атап өтті Әсет Сүлейменов. Аяулым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Алишер Абилов, арнайы ТВ-Калта телеарнасы.